Биыл Ақтоғай ауданында тиісті қаражат бөлінген соң балаларға арналған екі бірдей ғимарат пайдалануға беріледі. Бірі аудан орталығында, ал енді бірі Қароба ауылында салынады. Бұдан бөлек қандай жұмыстар жоспарға алынды? Тілшіміз тарқатады. Бүгінде 35 бала Қараоба мектебінің жанындағы шағын орталыққа барады. Бұдан бөлек 45 бала кезекте тұр. Ал жергілікті билік бұл мәселенің шешімін табу мақсатында бұрынғы интернатты реконструкциялаудан өткізуді жоспарлап отыр. Ол үшін 380 миллион теңгені құрайтын жобалық сметалық құжаттама сараптамасы бар. Ал жаңа нысан кезекте тұрған бүлдіршіндерді балабақшаға қабылдауға мүмкіндік береді. Қазір 35 бала ма? Иә, 35 бала. Енді 45 бала кезекте тұр. А, тұр иә. Иә. Сонда жалпы 80 бала болады. Барлығы 80 бала. Жаңағы бізде предшкола даярлық сыныбы бір кабинет алып отыр, сол түгелі жаңағы өзіміздің интернатымызға ашылса, егер де сонда барушы еді. Қарастыра келді. Мен балаларға 100% қолдаймын. Оның кезектегі болған балалар болса, жарайды, түсінікті, жақсы. Ал Ақтоғай ауылында осы мақсатта өткен жылы бұрынғы дәріхана ғимараты сатып алынды. Мектепке дейінгі мекемеге 83 бала барады деп жоспарлануда. Тиісті құжаттаманы әзірлеуге қаржыландыру қажет. Асайын Байханов білім беру басқармасына бұл мәселені қарастырып, бюджетті комиссияның қарауына енгізуді тапсырды. Бұдан соң Асайын Байханов ауыл ел бесігі жобасын іске асыру аясында 2021 жылы салынған алау жабық хоккей кортының жұмысымен танысты. Мұнда хоккей алаңы 48 көрерменге арналған трибуна және екі жылы киім ауыстыратын бөлме бар. Спорт сүйер қауым үшін жаз мезгілінде мұз алаңында баскетбол, волейбол, үлкен теннис және тағы басқа спорт түрлерімен айналысуға мүмкіндік беріп отыр. Ал ауданның жас спортшыларының бағындырған белестері көп. Кездесу барысында шешімін таппаған мәселелер де көтерілді. Не составит Павлодарской области, не составит, а чисто наша школа защищала честь Павлодарской области в городе Уральске. Полностью. Мы вторым местом. Таразу проиграл. Вот 16-12. Это вот сборник. Что требуется для дальнейшего развития? Знаете, вот все хорошо. Мячи, форма все есть. Нам зала не хватает в школе. Зала? Да, у нас там, понимаете, загружены залами. Вот этого зала? Нет, у нас в школе. А, в школе? Да, мы на тренировочный процесс там проводим и здесь проводим. Так. Просто там у нас там поудобнее. Потому что и мячи у нас там, и все, потому что на месте все и раздевалочки, и все хорошо. Единственное, мы там уроки у нас по два класса, вот так вот, накладки. Маленький зал, один не хватает зала. Аудандық спорт бөлімінің басшысы Нұрбол Мұхитов хабарлағандай, қортының ғимараты Ақтоғай ауданы әкімдігінің теңгерімінде. Бұл хоккей командалары үшін көлік, спорттық форма сатып алуды тежеп тұр. Сондықтан мекемені облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасының меншігіне өткізген жөн деп атап өтті. Спорт басқармасы бұл ұсынысты орынды деп тауып, мекемені өз балансына қабылдауға дайын екенін жеткізді. А бетонное покрытие где стоит? Бетонное мы уже будем сами разрабатывать. А, это еще проектировано было или что? Мы по смете, да. По смете сделали. По смете? Смета была, то уже МДЕ. Ага. То нам надо джаз дугуны, астына бетон жасау үшін ба? Әрі қарай Асайын Байханов ауданның ардагерлерімен кездесіп, өлкетану музейінің жұмысымен танысты. Мөлдір Сағидолла, Ертіс Ақпарат, Ақтоғай ауданынан.